Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен үй жағдайында өте дәмді, қытырлақ әрі сочный чебурек дайындаймыз. Бұл рецепт өте оңай және тез дайындалады. Мені қолдап, видеоны соңына дейін қарап пікір қалдыруларыңызды сұраймын. Ең алдымен қамырын дайындау үшін бізге өте ыстық су керек. Бір қасық тұз және сұйық майымызды қосып, жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Алдымен қасықтың көмегімен қамырымызды осылай біріктіреміз, содан кейін қолымызбен жақсылап біріккенше қамырды илейміз. Содан соң қамырымызды алып, жұмыс үстеліне 5 минуттай мейірі қанғанша ұзақ илеп аламыз. Ыдысымызға дайын болған қамырымызды салып, бетін жауып алып қоя тұрамыз. Оған дейін салмасына кірісеміз. Фарштың үстінен ұсақтап туралған пиязды және де укроп пен петрушканы қосып, дәміне қарай тұз бен бұрышты қосып, қолымызбен жақсылап араластырамыз. Үстінен суық суды шамалы қосуға болады. Жақсылап фаршымызды араластырып аламыз да, қамырымызды алып, бірдей бөліктерге бөліп, бетін жауып алып қойып, шетінен алып, осылай чебуректерімізді дайындауға кірісеміз. Ортасына салмасын қасықтың көмегімен жұқа етіп жайып, чебуректерімізді жабыстырып бастаймыз. Осылай қолымызбен жабыстырып аламыз да, вилканың көмегімен осылай басып шығамыз. Мінекей барлық чебуректі осылай жасап аламыз. Алдын ала табада қызған майға чебуректерді осылай салып, қасықтың көмегімен үстіне май құйып отырып, екі жағын аунатып, қызартып пісіріп аламыз. Және де қағаз сүлгінің үстіне майын сорғытып аламыз. Чебуректеріміз мінекей біздің дайын. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді, қамыры жұмсақ, іші сондай сочный, нәзік болып шығады. Үйдегі жақындарыңызды жасап беріп қуантыңыздар. Парақшам пайдалы, тіркеліп алыңыздар.